Жаңа жылдан бастап әлеуметтік төлемдер 30% артады. Бұл туралы бүгін Елордада өткен республикалық семинарда мәлім болды. Төлемақының бұл түрі еңбекке қабілеттілігінен, асыраушысынан және жұмысынан айырылған азаматтарға тиесілі. Төлемдерді тағайындау кезіндегі параметрлер қайта қаралып, заң жобасы қазір парламент мәжілісіне жолданды. Егер мақұлданса, онда төлемақының көлемі орта есеппен 30%-ға дейін артады. Бұдан бөлек халықты әлеуметтік қорғауды жаңғырту жағдайындағы міндетті әлеуметтік сақтандыру атты семинарда Ресей, Грузия, Әзербайжан, Қырғызстан және Тәжікстаннан келген сарапшы мамандар әлеуметтік сақтандыруды дамытудың перспективаларын талқылады. 4000, 58000 деген, ол мемлекеттік бюджеттен төленеді. Ол азамат жұмыс істесін, жұмыс істемесін. А егер жұмыс істеп, біздің мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорына қатысқан азамат болса, жаңа мемлекеттік бюджеттен 58000 алады ғой. Тағы да біздің әлеуметтік сақтандыру қорына оның үстіне қосып әлеуметтік төлем алады. Оның мөлшері 40000 болуы мүмкін, 50000 болуы мүмкін, 60000 болуы мүмкін, айлағына байланысты.